Елдер тегін нәрсенің бәрін жақсы көреді ғой, иә? Мен де сізге сондай мүмкіндікті ұсынамын. Тест опросник өту арқылы сіз өзіңіздің денсаулығыңыздың жағдайын біле аласыз және де өзіңіздің денсаулығыңыздың жағдайыңызға байланысты ұсыныстар ала аласыз және сайттан қандай өнімдерді қолдануға болатынын туралы ұсыныс ала аласыз. Неге LiveGood компаниясының өнімдерін алу тиімді? Өйткені бұл жерде өнімдер 3-4 есе арзан бағада. Егер де сіз өзіңіздің денсаулығыңызды ойлайтын адам болсаңыз, онда сізге менен тест опросниктің ссылкасын алып, өтіп алғаныңыз жақсы. Және де мен сізге өзімнің өнімдердің ссылкасын бере аламын. Сол ссылка арқылы өтіп, компанияның барлық өнімдерін көре аласыз. Бұл жерде сіз өнімдерге үстінен баға қосып төлемейсіз. Сіз, наоборот, ақшаңызды үнемдейсіз. Басқаларға қарағанда арзан бағада продукцияны алғыңыз келсе, хабарласыңыз.